Саламатсыздар ма, алтын қыздар? Сіз көптен бері тігінге қызығасыз, бірақ сапалы білімді қайдан алсам екен білмей жүрсіз ба? Интернет желілерде неше түрлі көйлектерді көріп, өз қолыңызбен тігіп алғыңыз келеді ма? Немесе киімді тіге аласыз, бірақ қалай пішуді соны білмей жүрсіз ба? Сызба сызу арқылы модельдеу жасап, өзіңіз қалаған киімді тігіп алғыңыз келеді ма? Ендеше, авторлық методикамен киім тігудің ешкім біле бермейтін ең оңай жолдарымен көрсетілген менің 4 негізгі курсымды бұрын соңды болмаған бағада және де қайталанбайтын бағада алып үлгеріңіз. Жалпы базовый курста негізгі 12 сабақ. 12 сабақтың ішінде сіз дұрыс өлшем алуды, юбканың пішіп тігуді, көйлек пішіп тігуді, модельдеуді, жилет, шалбар, детский көйлек, платье-рубашка және де қалта, жаға сабақтарын бір айдың ішінде өзіңіз үйренетін боласыз. Екінші айдың сабағында сіз қазақша қажеке, яғни қазақша жилет астармен, пиджак астармен и пальто астармен тігіп үйренетін боласыз. Және де астарлы киімдерді өз қолыңызбен тігіп үйренетін боласыз. Модельдеу сабағында жалпы 39 түрлі модельдеудің жолдарын үйренетін боласыз. Жалпы ол общий 12 сабақ. 12 сабақтың ішінде сіз неше түрлі юбка, пиджак, кофта, көйлекті, реглан, жең, жаға, соның бәрін модельдеуді үйренетін боласыз. Леди курсында жалпы 28 сабақ. 28 сабақтың ішінде сіз шифоннан тігілген астармен юбка, тюрбан, шалбар, пиджак, кофта, қазақша қажеке, астарлы шифон көйлек, соның бәрін леди курсында үйренетін боласыз. Жалпы 4 курстың құны 95 мың теңге. Бірақ сіз осы 4 үлкен курсты бұрын соңды болмағанда және де қайталанбайтын бағада бар болғаны 16 мың теңгеге ала аласыз. Курсқа жазылған алғашқы 50 адамға 1000 теңгелік купон тегін берілетін болады. Ол купон сізге алғашқы біздің болатын курстарға және де 1000 теңге жеңілдікпен қатысатын боласыз. Курсқа қатысу үшін төмендегі реквизит бойынша төлем жасап, сосын төмендегі номерге чектің фотосын көрсетіп, сол арқылы қатысатын боласыз. Қыздар, орын саны шектеулі, өзі 100 орын, өзі 17 ақ орын қалды. Сондықтан сіз қатысып үлгеріңіз.